Дәл қазір Қазақстан бойынша барлық сайлау учаскесі саяси науқанға дайын. Ал елдегі 86 учаске өз жұмысын 1 сағат бұрын бастады. Әскери бөлімдердің түзету мекемелері мен вақталық жұмыс орындарының қызметкерлері таңғы сағат 6:00-ден бастап дауыс беріп жатыр. Дәл қазір менің елордалық әріптесім Айжан Шамшидин Астана қаласындағы сайлау учаскелерінің бірінен тікелей байланысқа шығады. Айжан, жалпы елордадағы сайлау учаскелерінің дайындығы қалай? Қайырлы таң, Асыл. Я мен тұрған сайлау учаскедегі жағдайды баяндап кетсем. Сайлау комиссиясының төрағасы комиссия мүшелеріне бүгін нақты қандай жұмыстар атқаратынын тағы бір мәрте түсіндіріп, әрқайсы өз жұмыстарына кірісті. Дауыс беретін жәшіктің іші бос екенін растау үшін комиссия мүшелері сайлау жұмысын бақылап отыратын бақылаушыларға көрсетті. Содан кейін бюллетендер комиссия мүшелеріне теңдей бөлініп берілді. Ал бюллетендер бір сағат бұрын арнайы ішкі істер органдарының мамандарымен мөрленген қорапта алынып келді. Ал бюллетенді салатын жәшік пломбаланып, мөр басылды. Енді дауыс беруге арналған кабиналарға тоқталатын болсам, олардың іші жарық, қаламдардың сиясының өшпеуі қадағаланады. Әр азаматтардың өзінің сайлаушылық борышын өтеуге арналған, сондай-ақ арбада отырған жарымжан жандарға арналған пандустар қарастырылған. Бұдан бөлек дауыс беру кабиналарында көзі нашар көретін адамдарға Брайль шрифтімен жазылған дауыс беру парақшалары да бар. Таң атпастан сайлау учаскесіне келген қала тұрғындарына осы учаскеге жауапты тұлғалар арнайы сыйлықта әзірлеп қойыпты. Дәл қазір менің жанымда осы учаскеге жауапты төраға тұр. Талғат Найманбайұлы, айтып өтіңізші, қазір бұған дейінгі сайлау учаскелерінің бірнеше рет төраға болып қатысқан екенсіз. Бұл сайлаудың ерекшелігіне және сыйлығыңызға тоқталып өтсеңіз. Бұл сайлаудың ерекшелігі, бұл өте маңызды іс-шара, себебі тыс президентке сайлау күні орналасқан және бізге осы сайлауға үлкен жұмыстар көрділ жүргізілді. Енді қазір сіздерге мәлім, коронавирус күшейіп барған жағдайда комиссия мүшелері маска киюге мәжбүр болып отыр. Әр 3 сағат сайын оны ауыстырып отырамыз. Ал енді бірінші келіп сайлау дауыс берген кісіге біздің өзің кішкене сый маралық. Қандай сый? Ол Абай, ұлы Абай кітабы. Көп рахмет сізге. Айжан, енді мына қаладағы бірнеше сайлау учаскесін аралап шықтық. Мына қаладағы қауіпсіздік жайлы айтып өтсеңіз. Я Асыл, таңертең бірнеше сайлау учаскесін біз аралап шыққан едік. Кейбір дауыс беретін орындардың сыртында өрт сөндіру қызметі мен жедел жәрдем көліктері тұр. Қалада тәртіп сақшыларының да қарасы көп. Арнайы жасақ қызметкерлерінде біз байқадық, әрине, бұл шаралардың барлығы оқыс жағдайдың алдын алу үшін жасалған. Жалпы бүгін елордада 406 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Ал парламент депутаттары мен министрлер тұрғылықты мекенжайлары бойынша дауыс беретінін атап өткім келеді. Сондай-ақ бүгін қала тұрғындарына автобустарда жол жүру тегін болады. Алдағы тікелей қосылымдарда мен кандидаттардың дауыс беру барысын жалпы сайлау науқаны жайында толығырақ айтып беретін боламын.